Аға, не десе де өзіміздің адамдарымыз қарсы шығып тұр ғой. Жоқ, Жақан, Мағжан, біз латынға көшпейміз. Көшсек, орыстар да көшсін. Не болса да, соңына дейін өзіміздің ұстанымымыздан қайтпаймыз. Иә, аға, бұлар бізді латынға көшіріп, тілімізден де, дінімізден де, қазақшылығымыздан да айырмақшы ғой. Жоқ, бұлай бола қоймас, аға. Қинамайды абақтыға жапқаны, қиын емес сарғасқаны, атқаны. Маған қиын осылардың бәрінен өз ауылының иттері үріп қапқаны. Көзіңді аш, оян, қазақ, көтер басты, өткізбей қараңғыда бекер жасты. Жер кетті, дін нашарлап, хал арам боп, қарағым, енді жатыр жарамас. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар, жаннан қымбат оларға.